үшбұрышты қиық пирамиданың биіктігі онға тең міне он так бір табанының қабырғалары дейді ә, екінші табанының периметрі жетпіс екі енді қараңыздар мына есеп жүз бірінші есепке сәл ұқсап келеді қазір неге мынаның қабырғаларын береді да екіншісінің периметрін береді өйткені мына пирамиданың екі табаны бір біріне ұқсас қой екеуі де дұрыс үшбұрыштар дұрыс емес то есть дұрыс болу маңызды емес бірақ екеуі ұқсас болады дұрыс па пирамидада екеуі ұқсас болмаса мынау бізде қисық пирамида болып кетеді ғой сондықтан Біз не істейміз? наның периметрін тауып көрейік. Одан не шығатын күтсінек. Так, сонымен 27-ні бірінші төбедегі мынау үстіңгі ма, астыңғы ма пақа білмей тұрмыз, өйткені периметрін тауып алған екен түсінікті ғой. 27 29 52. Так, мына екеуін қосамыз. Бізден 100, так, 58 106 болып тұр ма? 110 болып тұр ма? 56 108 болып тұр, 108 так екінші табанның периметрі 72 дейді так екінші парам, значит нау, қайып, не екен табан екен нау, астыңғы табанынғы, значит көрдіңіз нау 72 екі үстіңгі табанныкі енді бұл екеу бір біріне ұқсас дедік бізге не керек бізге қазір нау үстіндегі ә, үшбұрыштың несі керек қабырғалар керек қой бізге не табу керек көлем табу керек иә мына негізі қазір есеп жақсылап асықпай шығармасақ түсінбей қалуларыңыз мүмкін так да, кеттік бұл жерден коэффициент тауып аламыз ұстастық коэффициенті кеттік жүз 107... сегіз ой так да, кішкентайын бөлейік иә жарайды жүз сегізді бөле берейік жүз сегізді бөлеміз жетпіс екіге бұдан не шығады қазір үлкен үстіндегі табаны астындағы табанынан қанша есе үлкен екенін шығады байқап тұрсаңыздар үштен бөлінген екі отыз алтыға қысқарады көрдіңіздер ма бұл не деген сөз мына астындағы табанның қабырғалары ой то есть үстіндегі табанының қабырғалары астындағы табаннан үш бір жарым есе кішкентай деген сөз көрдіңіздер ма бір жарым есе кішкентай мін ма. мынаның қабырғалары мынаған қарағанда бір жарым есе кішкентай сонда мен не істеймін мыналардың барлығын бір жарымға бөлем. міне мынау кіші бізде мына астында ына үстіндегі табан сонымен кеттік жиырма жетіні бөлемін мынаны көбейтпеймін ғой өйткені көбейтсем көрдңіздер ма мынадан да үлкен не шығып кетеді үшбұрыш шығып кетеді сондықтан мына жерде бөлеміз үштен екіге Неге бөлеміз? Ойткені мына кішкене таيش бүрші. Так, сонда бұл аусады. 18 бұл. Міне, үстіндегі үшбұрыштың бір қабырғасын табалды 18. Келесі. 29-ды бөлемін 3-тен 2-ге. Ой, так, мына көбейтуді айналдырасылайық. А, мұрау енді бізде бөлмейді деп тұр. Так, бұл біздің 58 бөлінген 3 болып қалып кетеді деп тұр. Так, интересна келесі 52, так 52-ні көбейтеміз сонда нау, үштен екі болып көбейтіледі 14, 28 он деп тұр ма жоқ мынау бізде 14 болмайды ага, так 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 52 бізде бөлінбейді да так интересно бұл да бөлінбей қалды 104 төрт бөлінген үш бұл бөлінбейді ғой елу екі сонымен Жоғардағы табанын тауып алдық енді бізге периметр ә, көлем табу үшін пирамиданың көлем формуласын еске түсірейік ол үштен бір иә аш s бір қосу s екі түбір астында s бір көбейту s екі деген форма бар міне осыған салып табуымыз керек 34 төрт емес па дейді қайсысы отыз төрт емес па деп не айтып жатсыздар түсінбедім отыз төрт деген. так міне енді бізге мына аудан табу қазір кішкене қиындық тудыратын сияқты өйткені мынау бізде бүтін шыққан жоқ мен ойлаған барлығы бүтін шығатын шығар деп бірақ ол бүтін шықпады өкінішке орай так енді ауданын қалай тапсақ дұрыс болады геронмен дұрыс қойды, геронмен екені түсінікті бірақ геронға салуға кішкене ә, неғылып тұрмын а болды болды түсіндім мен Пластик. істейік қараңызды. мен мынаның ауданын тауы боласылам. Мен жоғардағы мына таппай ауданды таппай геронмен табуға болады енді мынаны мынаны қолданып жарты периметр тауып қиналып істесек болады бірақ Ә, мен қазір одан да жоқ астындағы мынау табаны қабырғалары бүтін болып тұрған үшбұрыштың ауданын тауып ала саламын мынаны мына қабырғалардың вообще керек емес бізге мен енді ойлаған бүтін сандар шығатын шығар деп мыналар бізге керек болмай қалады қараңыздар мынау мынаның өзі жеткілікті қараңыздар мына ауданды өшіріп тастай салайын көлем формасын оны кейін келеміз қараңыздар мен не істеймін мен астындағы үлкен үшбұрыштың ауданын таба саламын оны табу үшін маған не керек Ә, жарты периметрге үлкен үшбұрыштың жарты периметрі керек болады так п екі п бір иә бөлінген екі кеттік жарты периметр қосамыз ол бізде елу төрт болады жарты периметр сонымен с бір үлкен үшбұрыштың ауданын табады иә ұқсастыққа сала саламыз сосын жарты периметр елу төрт көбейту елу төрттен жиырма жетіні азайтсақ жиырма жеті көбейту елу төрттен жиырма -да тоғызды азайтсақ жиырма ә, бес иә ә, и елу төрттен елу екіні азайтсақ екі міне мынау бізде герон формасына салдық п минус а п минус б п, п, п минус и п ның өзі жарты периметр сонымен бұл жерде не шығады қараңыздар елу төрт дегенді мен ашам қазір қараңыздаршы елу төрт деген ол жиырма жеті көбейту екі ғой так енді бұл жерден не байқаймыз бұл жерден байқайтынымыз екі жиырма жеті түбір шығып кетеді екі мен екі көбейтіліп төрт болады да қайтадан екі болып шығып кетеді ал жиырма бестен бес болып шығады Сонымен біздің ауданымыз қанша шықты? 270. Үлкен үшбұрыштың ауданы астындағы. Мұнау 270 болды. Окей, енді қараңыздар. Бізде екеуінің периметрінің қатынасы p 1 бөлінген p 2 қанша болды? Қараңыздар. Ол 3 бөлінген 2 болды. Енді периметр дегеніміз не? Периметр дегеніміз өлшен білгі сантиметр. Ал енді аудандарының қатынасы не болады сонда қараңыздар ол өлшем бірлік сантиметр квадрат қой осы түсінікті ала отырып біз не істейміз мынаны квадраттасақ мына нәрсені бізде не шығады екен олардың аудандарының қатынасы шығады екен ғой көрдіңіздер ма осындай нәрсе бар оны алдында да мен қиық пирамидада ә, алдындағы тегін сабақтарды қараған болсаңыздар айтқам, міне осындай қасиет бар олардың аудандарының қатынасы қабырғаларының қатынасының квадратына тең болады сонымен осы жерге алып келеміз да бізде үлкен үшбұрыштың ауданы бар ғой екі жүз жетпісті әкеліп қоя саламыз мынау с екі деген үстіндегі кішкентай аудан ал мына жерде тоғыз бөлінген төрт номиналны қысқартып жіберсек отыз мінекей оп оңай тауып алдық ешқандай геронды мынау жаңағыдай қабырғаларын қолданбайды жүз жиырмаға тең болады екен бұл не бұл үлкен үстіндегі үшбұрыш ә, кіші үшбұрыштың ауданы мынау астындағы үлкен үшбұрыштың ауданы енді формулаға көлемге саламыз кеттік үштен бір Аш. Аш деген биіктігі 10-ға тең s1 қосу s2 екі аудан қосамыз бірінші 270 пен 120-ны қосамыз и түбір астында екеуінің көбейтіндісі 270 и 120 міне кей сонымен не шығап бұл жерде 10 бөлінген 3 так мынаны 270 так бізде 390 ба бі? ұхым Аланадан қанша шығатын ол бізде 180 шығатын жақты, екен көбейтінісі Ә, қазір көбейтейік так екі жүз жетпісті жүз жиырмаға көбейтсек так бізден шығады иә өзімде солай ойлаймын 32400 болады ол бізде жүз сексеннің квадраты жүз сексенді қосамыз иә 390 үш жүз тоқсанға жүз қоссақ бізден так қанша жат, 570 шығады бес жүз жетпіс шығады так оннан үш бес жүз жетпіс бес үшке бөлсек он тоғыз жүз тоқсан общем шығайын деп тұр ғой сонда түсінгенім бойынша мың тоғыз жүз қай аралықтарда жатыр біреу екеу мінекей осындай жақсы құрастырылған керемет құрастырылған бірінші рет көріптұрмін мынандай есепті осылай ұқсастық арқылы табуға тура келген